Алматы облысын Кербұлақ аудандағы Сары Өзек ауылының балалары енді футболды арнайы алаңда ойнайды. Жеткіншектерге мұндай мүмкіндікті жергілікті кәсіпкер ұсынып отыр. Жомарт Атынтай жерлестеріне тамаша тарту жасап, қазақ күресінен Сейітжан Бекежановты еске алу турнирін өткізді. Спорт алаңының ашылуына қазақ күресінің кіл мықтылары жиналды. Балуандар жүлде қор 5 миллион теңге болатын жарыста бақ сынады. Қомақты қаржы тігілгендіктен спортшылар да аянып қалған жоқ. Барын салып, бәсеке көрігін қыздыра түсті. Байдебек ауданынан келдім. Бұл жарысқа енді өте маңызды бар жарыс. Бақ жанама, бап жанама енді Қазақстан басына іріктеуден өте алмай қалған балуандар да бар. Осал жарыс болмайды. Жасанды жабын төселген спорт алаңының жалпы аумағы 800 шаршы метр. Онда 5 тоннаға жуық сақталған рәзіңке төгілген. Бұл аладоптың қызығына батқан балалардың жарақаттанып қалмауына мүмкіндік береді. Біз бұрын осы темір жолдың ар жағында тас жаман поледе ойнайтынбыз. Ол жерде біз ойнағанда тиеміз, аяғымыз көп жарақат алатынбыз. Осы поля салғалы көзіміз ашылды деп ойлаймын. Қазір осы жерде ойнап жүрмін. Спорт алаңын салғызған кәсіпкердің әкесі Сейітжан Бекежанов көз тірісінде ел жұртты жұмылдырып, мешіт салуға ұйытқы болыпты. 90-шы жылдардың басында тұрғызылған имандылық үйін ұлы кейіннен күрделі жөндеуден өткізген. Енді міне ауыл балаларына да жағдай жасап отыр. Осы ауылдың азаматы болғаннан кейін осы спорт алаңында біздің ауылымыздың жастары өзінің денелерін шынықтырып, спортпен айналысып, соған мына мешітімізден тәлім тәрбие алсын деген ниетпен жасалып жатқан нәрсе. Бұл Кербұлақ аудандағы кіші туған жер бағдарламасымен салынған екінші спорт алаңы. Бұған дейін де мектеп түлектері жерлестеріне осындай сый жасаған болатын. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, хабар 24, Алматы облысынан.